стратегиялық әріптес, сенімді серіктес. Қостанай облысында Литваның құрметті консулдығы ашылды. Бұл екі ел арасындағы аймақтық байланыстарды нығайту бағытындағы маңызды қадам. Жаңадан құрылған консулдық екі ел арасындағы сауда, инвестиция, мәдениет және білім салаларындағы ынтымақтастықты дамыту бағытында жұмыс істейтін болады. Қостанай облысы ел экономикасына серпін беретін ауқымды жобаларды жүзеге асыру бойынша көш басында. Өткен жылы сыртқы сауда айналымы 5,2 миллиард ақш долларын құрады. Бұл алдыңғы кезеңмен салыстырғанда 18,2% артық. Облыстың сыртқы экономикалық байланыстары әлемнің 109 елін қамтиды. Олардың ішінде Литва мен Өзбекстанның орны ерекше. Облысымыз 10 динамика көрсетіп келе жатқан өңірлердің бірі. Индустриалды бағыты бар, үлкен аумақ, үлкен экономикалық мүмкіндіктері бар. Өткен жылы біздің сауда айналымымыз 5 миллиард 500 миллион долларды құрады. Біздің әлемдегі темір-кені қорымыз 2% шамасында, ал әлемдік темір-кені қорларының үлкен бөлігі Қостанай облысында орналасқан. Жылына шамамен 600 мың тонна астық, 900 мың тонна ұн, 5 мың тонна макарон экспорттаймыз. Сонымен қатар Құмар Ақсақалов астықты аймақтың агроөнеркәсіптік әлеуетін атап өтті. Ел бойынша өндірілген астықтың 1/4 бөлігі Тобыл өңіріне тиесілі. Қостанай облысы Өзбекстан, Грузия, Қытайды қоса алғанда бірқатар шет мемлекеттерге астық және ұн өнімдерін экспорттайды. Автокөлік құрастыру саласы қарқынды дамып келеді. Жаңа жобалар соның ішінде Kia зауытының іске қосылуы нәтижесінде көптеген жұмыс орындары ашылады деп күтілуде. Облыс әкімі Қостанайдың индустриалды аймағына инвесторлар үшін қолайлы жағдай жасалғанына да тоқталды. Және де литвалық өзбек инвесторлармен ынтымақтастыққа дайын екенін білдірді. Консулдықты ашудағы басты міндет екі жақты қатынастарды ілгерілетіп, әсіресе экономикалық және мәдени байланыстарды нығайтуға үлес қосу. Тұрақтылық пен қауіпсіздікті сақтау жолындағы өзара сенімді нығайтуға ықпал ету, екі ел арасындағы байланыс достыққа негізделген. Консулдықтың ашылуы елдеріміз арасындағы өзара іс-қимылды одан әрі қарқынды дамытуға серпін бермек. Өзара тиімділік пен өркендеу үшін ынтымақтастықты бірлесіп дамытуға дайынбыз, деді шараға қатысушылар. Сол сияқты тараптар қарым-қатынастардың қарқынды дамып, әріптестіктің нығая түсетініне сенім білдірді. Ирина Новицкая, Алексей Руденко, Қостанай телеарнасы.